Assalamu alaikum kurmetli görmenler, tikelif yerde Semey Jañalıktar kizmeti, studiyada Aslan Ertisbayev. Aldımen aŋdatpağa kezek berek. Semeylikter tәуелсіздікке үлес қосқан батырларды еске алды. Халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбектің рухына тағзым етті. Дін және мемлекет тақырыбында семинар өтті. Жиында жат ағымнан қалай сақтану керектігі айтылды. Gamma MMA'den Semey Open aşık turneri ötti. Jarısqa 85 sportçı qatıstı. Kazakstan Respublikası Premier-Ministri Alihan Smayılov bağanı turaqtandıru quraldarın qayta formattau boyunca jürgizilip jatkan jumısta bayandadı dep xabarlaydı Kazakparat. Aynalım schemasi tetigi alumettik mağızı bar azıq-tülük tavarların öndürüşlerde birinci kezekte qarjılandıruğa bağıtталған. Қазір жергілікті бюджеттерден оған 90,4 миллиард теңге бөлініп, оның 57,7 миллиард теңгесі берілген. Маусым аралық кезеңдердегі тұрақтандыру қорларының жұмысы тұрақты режимге ауыстырылды және бағаның маусымдық ауытқуын реттеуге бағытталған. Бұдан басқа әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандырудың қолданыстағы үлгілік қағидаларына қосымша құрал форвардтық сатып алу енгізіледі. Сондай-ақ 2022-2024 жылдарға арналған азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоспары іске асырылып жатыр және электронды шот фактуралардың ақпараттық жүйесінде ел аумағында қадағаланатын әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын тас, көмір мен астықты әкімшілендіруді жетілдіру жөніндегі пилоттық жоба шеңберінде жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл ережелер күшіне енген сәттен бастап баға белгілеу тізбегі бойынша 708 топқа талдау жүргізілді. 204 топ бойынша заңнаманы бұзу қатері табылды. Мемлекеттік кірістер органдарында тіркеусіз көтерме сауда жасаған 48 жеке тұлға анықталды. Ірі монополистер анықталды. Бұл деректер бәсекелестікті қорғау агенттігіне берілді. Әкімдіктер барлық рұқсат етілмеген қоқыс полигондарын жоюы керек. Үкімет басшысы Алихан Смайылов бұл жұмыстарды келер жылдың 1-ші маусымына дейін реттеуді тапсырды. Мәселе президент жанындағы жасыл экономикаға көшу жөніндегі кеңестің отырысында көтерілді. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешевтің сөзінше, қазір елде 3000-нан аса қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар. Тағы 20 полигон салу жоспарланып отыр. Дегенмен қолданыстағы полигондардың ішінде тек 600-ден астамы ғана экологиялық және санитарлық нормаларға сай. Сондай-ақ премьер-министр жылына 4,5 миллион тонна тұрмыстық қалдықтар жиналатынын айтты. Алайда жергілікті атқарушы органдар қоқыс жинау жұмысын тиісті деңгейде ұйымдастыра алмай отыр дейді. Аймақ жаңалықтарына кезек береміз. 16-шы желтоқсан тәуелсіздік күні Абай облысының жұртшылығы халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбековтің ескерткіші жанына жиналып, батыр рухына тағзым етті. Шараға облыс әкімі Нұрлан Оранхаев, қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов пен зиялы қауым өкілдері жастар мен желтоқсан оқиғасына қатысқандар жиналды. Халқымызға ғасырлар бойы арман болған тәуелсіздік әр қазақстандық үшін қастерлі де ұлы ұғым. 1986 жылы еркіндікті аңсаған жастарымыз тоталитарлық жүйеге қарсылық білдіріп, Алматының орталық алаңына шықты. Олардың отаншылдық қасиеті бүгінгі және болашақ ұрпаққа әрдайым үлгі өнеге. Солардың бірі халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков. Жастайынан қыршын кеткен қазақ ұлының рухы ешқашан өшпейді. Азаттық жолында құрбан болған Қайрат Рысқұлбеков сынды жалынды жастардың ерлігі ұмытылмайды дейді жиналғандар. Осыдан 36 жыл бұрын осында қалған аязда жас ұрпақ үшін, біз үшін, жаңағы елдің егемендігі үшін, азаттығы үшін өзімізде жас студенттер, жас ағаларымыз, апайларымыз көтеріске шыққан болатын. Сол кезде талайлары жандарын құрбан етіп, осы өз жандарын тәуекелге буып келген болатын. Енді солардың қатарында болған өзіміздің Қайрат Рысқұлбековті бүгінгі таңда әрқашан жүрегімізде, жадымызда сақтаймыз. Оларды ұмыту, олардың ерлігін ұмыту біз үшін бүгінгі таңда кінә болып табылады. Барлығымыздың ойымыз сол кезде алаңға шыққан кезде біз өзіміздің өтінішімізді жеткізу, әр ұлттың өз басшысын сайлану керек деген сонда енді бір бұл енді кеңес одағының несінде бұл ұлт мәселесі өте бір төменгі неде болды ғой ішінде кіргенде қашанда болсын да сондықтан соған ашынған қазақ жастары сол кезде көтерілді енді.
Желтоқсан оқиғасына 36 жыл. Ол тәуелсіздікке жету жолындағы маңызды белестердің бірі, азаттық үшін күрес. Осыған орай Аягөз ауданының әкімі Сейілбек Ысқақов желтоқсан оқиғасына қатысқандармен кездесіп, арнайы алғыс хаттар табыстады. Толығырақ алдағы сюжетте. Аягөз ауданының әкімі Сейілбек Ысқақов желтоқсан оқиғасының куәгерлерімен кездесті. Жиын барысында тәуелсіздікке жету жолындағы желтоқсан оқиғасының маңызы жайында айтылды. Айта кетейік, Аягөз ауданында желтоқсан оқиғасына қатысып, ресми түрде ақталған 9 адам бар. 16 желтоқсан қазір еске алу күні біздің қазақ жастарының 86 жылы кеңестік үлкен жүйенің іргесін сөгуге, демократияның алғашқы қадамына жол бастаған біздің қазақ жастарының сол кездегі қыршын кеткен жастарымыздың еске алу күніне айналып жатыр. Сондықтан Аягөзінде ауданның талай сол кездегі жастары, қазіргі міне аға буын өкілдері сіздер қатысып, сол алаңда болып, елдің елдігін, жаңағы Қазақстанды осы Қазақстанның азаматы басқару, қазақ азаматы басқару, жаңағы әр мемлекеттің өз ұлтының азаматтары болу жөніндегі үлкен бастамаларыңыз сол кезде бастағанын білеміз. Желтоқсан оқиғасы еліміздің тәуелсіздікке жету жолындағы маңызды белестердің бірі. Алаңға шыққан қазақ жастарының арманы тәуелсіз елдің іргетасын қалау еді. Кездесуде қатысушылар оқиға жайында естеліктерімен бөлісіп, аудан әкіміне ұсыныс тілектерін жеткізді. Жиын соңында Сейілбек Ысқақов желтоқсан оқиғасының куәгерлеріне алғыс хат табыстады. 16 желтоқсан ата бабамыздың арманы орындалған күн. Жасампаздық пен береке бірлікте өмір сүріп жатқан қазақ еліне тек қана береке, бірлік, бақыт, тыныштық, бейбітшілік тілейміз. Қазіргі уақыттағы мемлекетіміздің қарқынды дамуы тұрақты саясат пен ішкі бірліктің арқасы. 31 жылдық тәуелсіздігіміз мәңгілік болғай. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін алған 31 жылдық мерекесіне байланысты бүгінгі қуаныштығында атап өтудеміз. Жалпы желтоқсан оқиғасы туралы айтатын болатын болсақ, желтоқсан оқиғасы Қазақстан Республикасының тарихында ерекше орын алатын тарихи оқиға болып табылады. Өйткені бұл несімен қымбат? Өйткені бүгінгі СССР Советтік Социалистік Республикалар одағындағы отарлысылдыққа және тоталитарлық жүйеге қарсы, яғни қазақ жастары тұңғыш рет ту көтеріп алаңға шықты. Олардың басты арманы, басты мақсаты республиканың тәуелсіздігін алу болатын. Бұдан кейін Аягөз ауданының әкімі мен желтоқсан оқиғасының куәгерлері орталық саябақта орналасқан тәуелсіздік таңы монументіне тағзым етіп гүл қойды. Іс-шараға қатысушылар мемлекеттің тәуелсіздігі жолында мерт болғандарды 1 минут үнсіздікпен еске алды. Аслан Ертіспаев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Енді қазақстандықтар бірнеше әлеуметтік қызметті еліміздің кез келген өңірінде рәсімдеп қол жеткізе алады. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ербол Оспанов мәлімдеді деп хабарлайды Қазақпарат. Бұған дейін кейбір қызметтер тұрғылықты жері бойынша көрсетіліп келген, яғни азамат басқа қалада болған жағдайда әлеуметтік көмекті ала алмайтын. Осы орайда 17 әлеуметтік қызмет орталықтандырылды. Ендігі уақытта еліміздің кез келген өңірінен әлеуметтік мемлекеттік төлемдерді рәсімдеп алуға болады. Аталған жаңашылдық іске қосылғалы оны 75 мың отандасымыз пайдаланған. Вице-министрдің айтуынша, кейбір әлеуметтік қызметтерді банк қосымшасы арқылы алу мүмкіндігі бар. Биыл 11 айда 280 мың адам аталған қызмет түрін банк қосымшалары арқылы алған болатын. Қаламыздағы арнаулы орта білім беретін оқу орындарының бірінде дін және мемлекет деген тақырыпта семинар өтті. Мақсаты діни қызметкерлердің біліктіліктерін арттырып, дін саласындағы жаңалықтармен таныстыру. Басқосуға қалалық және аудандық әкімдіктердің дін саласына жауапты мамандары, дін мәселелерін зерттеу орталығының өкілдері мен қылмыстық атқару жүйесінің теолог-психологтары қатысты. Жиналғандар дін саласында болып жатқан өзгерістер мен мәселелер жайында пікірлерін ортаға салды. Оның ішінде жат ағымдардың алдын алуға баса назар аударылды. Жат діни ағымдардың алдын алу, дерадикализация, мемлекеттің жүргізіп отқан дін саясатын білу, соны үйлестіру жұмыстарын, әрине соны үйрену баршамызға міндет. Осы тұста семинардан біздер енді жақсы нәтижелі
жұмыстарыңызға пайда болады деп есептейміз. Сіздер енді осыған дейін де қаншама семинарлардан өткен шығарсыздар. Дегенмен де дін саласы жаңалықтарды, жаңа заңнамалар, өзгерістерді қажет етеді. Соған байланысты бұл дәстүрлі жыл сайын өтетін облыстық деңгейінде семинарлар өткізіледі. Дін саласы қызметкерлері жатағымдардың жетегінде кетпей, олардан сақтану үшін үнемі даму үстінде болу керек деп санайды. Себебі жатағымды насихаттайтындардың қоғамға ықпал ететін формулалары үнемі түрленіп отыратын көрінеді. Мына деструктивті ағымдардың күнделікті ықпал ету формалары, әдістері, тәсілдері де өзгеруде. Дәл соған сәйкес біздің де дайын болуымыз, сол әдіс тәсілдерді игеріп, қалай жұмыс жасауымыз керек, заман ағымына сай жаңа білімдерді игеру және де өзара тәжірибе алмасу үшін жүргізіліп жатқан тамаша семинар. Имамдар діни сауаттылықты арттыру адамның өмірін сақтап қана қоймай, жан тыныштығын сыйлайды деген сенімде. Себебі діннің қағидаларын білген адам шалыс басып, бағытынан жаңылмайды. Мамандар семинар барысында мемлекеттің дін туралы саясаты және оны жүзеге асыру алгоритмдерінен хабардар қылды. Қазір біздің облысымызда Аллаға шүкір діни ахуал тұрақты. Ол сіздермен барша біздердің мемлекетпен бірлесіп істеп жатқан жұмысымыздың нәтижесі. Мен енді көп жыл осында республикалық ақпарат насихат тобында жұмыс жасаған кездерім болған. Мынау Ақтөбе, Орал, Атырау сияқты, Жезқазған, Сәтбаев сияқты жерлерде 10 күндеп, 15 күндеп біз жұмыс жасағанбыз. Ол жақтың діни ахуалы менен салыстырғанда біздің Абай елінің діни ахуалы, мынау радикализмнің көрсеткіш саны әлде қайда бізде төмен, Аллаға шүкір. Кездесу барысында құқықтық сауаттылық және дін туралы заңға қатысты жаңа ақпараттар берілді. Сондай-ақ өзара тәжірибе алмасып, қоғамдағы түрлі мәселелер жайлы пікір алмасты. Рүсем Қайратұлы, Ботагөз Дәндібаева, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Қаламыздағы 35-ші колонияға 60 жыл толды. Атаулы күнге орай мекемеде салтанатты іс-шара ұйымдастырылды. Оған колония қызметкерлері мен ардагерлері қатысты. 35-ші колония талып кеткен ОВ-156-да 15 мекемесіне биыл 60 жыл толды. Мекеме бастығы осы жылдар аралығында колония өзіне жүктілген міндеттерді абыроймен атқарып келгенін жеткізді. Атаулы күнге орай мерекелік шара ұйымдастырылып, мекеменің дамуына қосқан үлесі үшін барлық қатысушылар төсбелгілермен және грамоталармен марапатталды. Сонау 1962 жылы бұл мекеме қылмыстық атқару жүйесінің саны ретінде құрылған болатын. Содан бері тоқтамай маңызды міндетті орындап келеді және өз қызметін жалғастыра береді. Осы айтулы күні мекеме ұжымын құттықтаймын. Зор денсаулық, еңбектеріне табыс тілеймін. Отанымыз өркендей берсін. Іс-шараға мекеменің бұрынғы қызметкерлері шақырылды. Олар қазір еңбек демалысында. Солардың бірі жылдар бойы колонияда қызмет атқарған Ақылжан Имаханов. Соны ардагер ретінде шақырып жатыр. Өте қуаныштымын. 97 жылы осы мекемеге жас лейтенант болып келгем. Содан біраз бірталай жұмыс істеп зейнеткерлікке шықтым. Осы өзім коллективімді 60 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Марапаттау рәсімінен кейін салтанатты шара мерекелік концертке ұласты. Рүсем Қайратұлы, Ботагөз Дәндібаева, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Заңдастыруға жататын автокөліктердің шыққан жылы мен экологиялық классына қатысты ешқандай талап қойылмайды. Бұл туралы әкімшілік полиция өкілдері мәлімдеді. Сондай-ақ мүлікті заңдастыруға 6 ай көлемінде уақыт беру жоспарланған. Ал көліктің кірген күнін анықтау жолы да автоматты түрде жүзеге асады. Ол деректер шекара қызметі мен мемлекеттік кірістер органдарының базасынан алынады. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитеті төрағасының міндетін атқарушы Қайсар Сұлтанбаевтың айтуынша, шекара қызметінде немесе мемлекеттік кірістер органдарында көлік құралын әкелу туралы мәліметтер болмаған жағдайда автокөліктің Қазақстан Республикасында нақты болу күні автосақтандыру полисінің алғашқы рәсімделген күні бойынша айқындалатын болады.
Хабарымызды жалғастырамыз. Жарма ауданының өнер мектебі көптеген талапты оқушыларды тәрбиелеп шығарған. Мектепте халқымыздың шығармашылығымен байланысты өнердің барлық түрі дамыған. Толығырақ бейнематериалда. Жарма ауданында өнер мектебі қарқынды дамып келеді. Мектептің бүкіл аудан бойынша Шар, Жарық, Үшбиік, Бірлік, Жаңаөзен, Суықбұлақ және Белтерек ауылдарында 8 бөлімшесі бар. Өнер мектептерінде түрлі бағыттар бойынша 465 оқушы оқиды. Оның 90-ы аудандық бөлімшеде білім алуда. Осы 2009-дан бері алтында істеп келген ұстаздарымыз бар, жаңа орта буын, үлкен ұстаздар жаңағы қазіргі осы 1-2 жыл болды. Көптеген жас мамандар келіп жатыр. Олар да жаңағы дипломмен ауылға бағдарламасы жаңағы бойынша көп үлкен әкімшілік тарапынан біздің жастарға деген жастар жылы болғандықтан жаңағы көп қолдау көрсетіп жатыр. Мына ауданның әкімшілігіне жаңағы өзіміздің білім беру мекемесіне. Өнер мектебінің мақсаты аудан жастарының қатысуымен түрлі іс-шаралар ұйымдастыру және олармен кері байланыс орнату. Тәрбие сыныбында ұйымдастырушылық, көркемдік, техникалық және дәстүрлі іс-шараларды өткізу сынды үш бағыт бойынша жұмыс жүргізілуде. Басты мақсат сабақтан тыс уақытта қосымша сабақтар арқылы жастардың шығармашылыққа деген қызығушылықтарын арттыру. Балалар кішкене өсе келе ата-ана ретінде ойлана бастайсың. Өзі еліміздің, қазағымыздың домбырасын білсе екен деп бір өнер қол саусағынан өнер тамған бір азамат болып өссе екен деп сол себепті отчетный концертке әдейілеп барып қатысқан болатын. Сол себепті өзім өте жақсы көңіл күйде қайттым. Өте мақтаныш сезімім болды. Осындай оқушылар тәрбиелеп жатқанына сол себепті міне биылдан бастап балаларымды осы өнер мектебіне беріп отырған жайым бар. Өнер мектебінің оқушылары ұзақ уақыт бойы өнердің түрлі бағыттары бойынша облыстық, республикалық және халықаралық байқауларға қатысып, жүлдегерлер қатарынан көрінген. Мен осы аралықта көптеген жетістіктерге жеттім. Сол үшін ұстазыма рахмет айтамын. Және де балаларға аянбай еңбек етіп, тер төгіп жүрген мектептің мұғалімдеріне және өнер мектебінің ұжымына алғысымды білдіремін. Жарма ауданының өнер мектебінде тәжірибелі өз ісінің нағыз мамандары еңбек етеді. Мұнда балалардың шығармашылықпен айналысып, оқудан бос уақыттарын тиімді өткізулеріне барлық жағдай жасалған. Рүстем Қайратұлы, Ерасыл Дүйсенбеков, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Семейде қаланың екі жағалауына балалардың сүйікті мультфильмдерінің мүсіндері орнатылды. Мультфильм кейіпкерлері түріндегі шағын сәулет нысандарын Астана әкімдігі Семей қаласы әкімдігінің өтініші бойынша қаламыздың балансына ұсынған. Қалалық әкімдіктің айтуынша жаңа жылдық мүсіндерге бюджеттен қаржы бөлінбеген. Сыйға тартылған ескерткіштің жалпы саны 36, оның 14-і қалаға жаңа жыл қарсаңында орнатылды. Жаңа жылдық мүсіндер пони, смурфтар, панда және жолбарыс, Винни-Пух және есек, смешарики және балық. Этностильдегі қалған 22 фигура Наурыз мерекесі қарсаңда қала ішіне орнатылады. Кезекте спорт жаңалықтары. Абай облысының Гамма ММА Федерациясы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен шаһарымызда алғаш рет ересектер арасында Гамма ММА-ден Семей Опен ашық турнир өтті. Оған Абай мен Шығыс Қазақстан облысынан 85 спортшы қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Семейде Абай облысының Гамма ММА Федерациясы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен алғаш рет ересектер арасында Гамма ММА-ден Семей Опен ашық турнирі өтті. Оған Абай мен Шығыс Қазақстан облысынан 85 спортшы қатысты. Турнир барысында спортшылар дайындығының жоғары деңгейде екені байқалды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау мақсатындағы турнирлердің маңызы басым. Турнирімізді бір шеттеп жатыр, өте жоғары деңгейде спортшылардың дайындығы, жаңағы клубтардың дайындықтары өте жоғары деңгейде екенін көрсетіп жатыр. Өте қызықты жекпе-жектер таңертең 10-нан бастап болып жатыр. Қазір міне арнайы қонақтар келді. Турнир бірінші рет өтіп жатыр. Осыдан ары қарай жалғасын табады деп ойлаймын. Одан ары қарай үлкен республикалық деңгейде өткіземіз деп келесі жылға жоспарлап отырмыз. Жарыс ересектер арасында 7 салмақ бойынша өтті. Турнир спортшылардан бөлек Қазақстан Республикасының аралас жекпе-жек чемпиондарының келуімен ерекшеленді. Оның ішінде NFC лигасының чемпионы Магомед Кабардиев және NFC лигасының ауыр салмақта өнер көрсететін жауынгері Ғалымжан Жасұланов бар. С целью посетить
Семей Open турнирине қатысу үшін ұйымдастырушылардың шақыртуымен келдік. Ондағы мақсатымыз жастарға рух беріп, жеңіске жетулеріне ықпал ету. Біз де жергілікті жерлерде жекпе-жектің қалай өтіп жатқанын көргіміз келеді. ММБ-дік деңгейінде байқаймыз. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер федерация атынан арнайы бағалы сыйлықтар мен грамота, медальдар мен марапатталды. Аслан Ертіспаев, Ботагөз Дандыбаева, Әлжан Бейсенгазинов, Семей телеарнасы. Және де соңғы ақпарат. Қазгидрометтің ақпараты бойынша 20-шы желтоқсанда солтүстікте және Абай облысының орталығында қарлы боран болады деп күтілуде. Облыс орталығы мен солтүстікте оңтүстік шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20, кей жерлерде 23 метрге дейін жетеді деп болжанады. Жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында жүргізушілерге жолда жылдамдық пен қашықтықты сақтау керектігі ескертіледі. Дауыл туралы ескертулерді дәрмен тегін мобильді қосымша арқылы білуге болады. Төтенше жағдайлар туындаған кезде 112 номеріне хабарласу керек. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.